Шұғыл жаңалық. Әлемге әйгілі футбол жұлдызы Лионель Мессидің Үндістанға жасаған сапары Колкатадағы дүрбелеңге қарамастан сәтті аяқталды. Мессиді көру үшін мыңдаған жанкүйер жиналып, адам санының шамадан тыс көп болуы қысқа уақыттық тәртіпсіздікке себеп болды. Жергілікті полиция мен ұйымдастырушылар жедел әрекет етіп, қауіпсіздік шараларын күшейтті және жағдайды бақылауға алды. Оқиғаға қарамастан, Мессидің Үндістандағы қалған бағдарламасы жоспарға сай өтті. Барлық шаралар кедергісіз аяқталды. Ұйымдастырушылар мен билік өкілдері қауіпсіздік толық қамтамасыз етілгенін және ауыр зардаптардың болмағанын хабарлады. Жанкүйерлер бұл сапарды тарихи оқиға деп атап, қысқа тәртіпсіздікке қарамастан қуаныштарын білдірді. Лионель Мессидің Үндістандағы сапары жағымды әсермен аяқталды. Сіздің пікіріңіз біз үшін маңызды. Талқылауға қатысып, видеоны лайкпен қолдаңыз. Соңғы спорт жаңалықтарын Әб News арқылы қадағалаңыз.